Күзет агенттігін жауып, лицензиядан айыру керек. Келенсіз оқиғаға қатысты Павлодардың прокурорлары осындай ұсыныс тастап отыр. Естеріңізге сала кетсек, осыдан біраз күн бұрын күзет агенттігінің қызметкерлері екі жігітті соққыға шығып жатқан бейнеролик ғаламторда шарлап кеткен еді. Күзетшілер қол көтеріп қана қоймай, тіпті қызметтік қаруларын да қолданған. Тексеру кезінде прокурорлар тағы бір шикіліктің бетін ашты. Эликор күзет мекемесі лицензиясыз бір жыл бойы жұмыс істеп келген. Прокурор Хиршан Бөлегеновтың айтуынша, мекеме өткен жылы құрылтайшыларын 100% өзгертіпті. Заң бойынша күзет қызметін жалғастыру үшін құжаттар қайта рәсімделуі тиіс екен. Ондағы былықтар мұнымен шектелмейді. Соққыға жыққан қызметкерлердің бірі құқық қорғау органдарынан теріс қылығы үшін жұмыстан қуылғанына қарамастан мекемеге жұмысқа қабылданған. Жоғарыда аталған құқық бұзушылықтарға орай біз күзет агенттігінің лицензиясын алып, қызметін тоқтатсын деп қаулы шығардық. Ол құжат лицензия беруші тарапқа, яғни Павлодар облысының ішкі істер департаментіне жолданды.